Армысыздар, құрмет көрермендер, бизнес арна эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары. Сіздермен бірге мен, Ернар Тайжан, бастайық. Криптонарықтың тұрақсыздығы тұсында Coinbase компаниясы қаржылық мәселелерді реттеу мақсатында шамамен 4700 қызметкерді. Бұл компанияның 5-тен 1 бөлігін қысқартуға ниетті. Сейсенбі күні таңертең жарияланған блог жазбасына сәйкес биржа 950 жұмысшымен қоштасуды көздейді. Еске салсақ, маусымда компания өкілдері қысқартудың алғашқы толқынын жүргізген болатын. Ол кезде қызметкерлердің 18%-мен еңбек қатынастары тоқтады. Жыл басынан бері криптокомпаниялардың акциялары технологиялық компаниялармен бірге құлдырауда. Оған себеп инвесторлардың экономикалық дағдарыс тұсында тәуекелді активтерден бас тартуы. Өткен жылы биткоин құны 58%-ға төмендеді, ал Coinbase акциялары 83%-ға арзандады. Салдарынан Genesis, Gemini және Kraken криптовалюта компанияларды жұмыс күшін қысқартуға мәжбүр болды. Хорватиялық Rimac автомобиль компаниясы әзірлеген Nivera электрлік гиперкары өткен жылдың қазан айының соңында сағатына 412 км жылдамдықпен қозғалу қабілетін іс жүзінде көрсете алды. Бұл машинаны 4 жыл бұрын модельдің тұсаукесер кезіне айтылған мақсатына жақындатты. Бұл электромобиль 150 данадан аспайтын тиражбен шығарылғанмен ресми түрде өндірістегі ең жылдам деп санауға негіз бар. Естеріңізге сала кетейін, Rimac өзінің әзірленген электр қозғалғыштарын пайдаланады. Көлік қуаты 1914 аттың күшіне тең. Машинаны 4 электр қозғалғыш басқарады. Ал сағатына 100 км жылдамдықта электромобиль 1.86 секундта еңсерді. Мұндай көліктің бір данасы 2,5 миллион доллар тұрады. Қытай VR саланың дамуына ден қойды. Аспан асты елінің өндіріс және ақпараттық технологиялар министрлігінің хабарлауынша, 2021 жылы аталмыш IT саланы дамытуға бөлінген қаржы 2 есе артқан. COVID-19 пандемиясының өршуіне қарамастан, мемлекет VR-ды дамытуға шамамен 800 миллион доллар көлемінде қаржы бөлген. Дерек көзі хабарлауынша, 2026 жылы бұл көрсеткіш 6 есеге артуы тиіс. Елдегі сатылатын VR құрылғылар саны 26 миллион данаға жетеді деген болжам бар. Онымен қоса, Қытайда 100-ге жуық VR нарығының компанияларын құру жоспары тағы бар. Қазірдің өзінде нарықтағы сұраныс бойынша Қытай, ақш пен оңтүстік кореямен бәсекеге түсуге әзір. VR мен AR технологиялары өткен жылдан бастап ерекше өсімге ие. Әзіресе метағаламдардың пайда болуы бұл нарыққа жаңа серпін берді. Соңғысы алдағы 10 жылдықта интернетке балама болуы мүмкін дейді сарапшылар. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі әзір осындай болды. Келесі эфирде кездескенше.